Ақтөбеде жел генераторын шығаратын зауыт салынады. Жобаға 84 миллион евро жұмсалады. 500 адам жұмыспен қамтылады. Бүгін осы жобаны жүзеге асыруға қатысты облыс әкімдігі мен құрылыс мекемесі меморандумға қол қойды. Ресми рәсім Астанада өтіп жатқан Ақтөбе облысының мәдениет күндері аясында болды. Оған еліміздің сыртқы істер министрі бастаған дипломатиялық корпус өкілдері де қатысты. Мы приглашаем вас. Біз шетел инвесторларын Ақтөбе облысында жұмыс істеуге шақырамыз. Олар үшін барлық жағдай жасалатындығын тағы бір мәрте еске саламын. Осы көрме экспо аумағында жұртшылық назарына ұсынылатын болады. Бізде өндірістік, геологиялық, туристік саланы дамытуға мүмкіндік зор.